36 отандасымыз елдегі автосалондардан 500 миллион тенгеден астам ақша өндіріп алды. Олардың сатып алған жаңа көліктері сыр беріп, айдан аспай ақау шыққан. Сөйтіп зауыттан бұзылып шыққан темір тұлпаларды қайта өткізген. Әрине, мұндайда дау дамай туындайды. Арағайындыққа көнбеген тараптардың мәселесін ақыры сот шешіп берген жағдайлар да бар. Әріптесіміз Шернияз Жалғасбекұлы баяндап берсін. Бұл астаналық тұрғын Данияр Тасболатұлы бір жыл бұрын 20 миллион теңгеге Қытай көлігін сатып алған, алайда айдан аспай жатып жап жаңа темір тұлпардан ақау шыққан. Сөйтіп ол ақауды автокомпанияға көрсеткенімен сатқан тарап түрлі сылтау айтқан, ақыры сотқа жүгінген, даулап жүріп, дилерден берген ақшамды өндіріп алдым дейді ол. 2023 жылы мен автокөлік алған едім. Қытайдың автокөлігі Джили Манжара деген. Ол алған бетте 10 күннен кейін ақаулықтар басталды. Сөйтіп мен звандадым оларға. Осындай мониторымнан өшіп қала береді, пешті қоса алмайым. Есік терезесі самопроизволын ашып жабыла береді деп. Олар енді айтты, әкеліңіз көрейік деп. Но проблема шешілген жоқ. Сосын соттасуға тура келді. Иә, автосалондардағы көліктің бәрі жаңа. Алайда түгел зауыттан ақаусыз шықты деу қиын. Себебі кейінгі кездері көлігіне көңілі толмай, сатушылармен соттасатындар көбейген. Бір ғана Астананың өзінде жыл басынан бері 7 адам жауаптыларға жүгінген екен. Оларға 90 миллион теңге қаржы қайтарылған. 2024 жылдың басынан бастап департаментке 4000-нан астам азаматтар арыздармен жүгінді. Сол осы жылдың қорытындысы бойынша 270 миллионға жуық қаржы, кәсіпкерлерден қаржы өндірілді тікелей департаменттің қатысуымен. Соңғы кездері өкінішке орай көлік алушылардан арыздар келіп түсіп жатады. Оның ішінде жеті көлік иесіне 90 миллионнан астам ақша өндірілді. Оның бірден бір себебі зауыттан шыққан көліктің тиісті жағдайдағы, тиісті деңгейдегі сапасы төмендігінен. Бұл біз білген бірлі екілі мысал. Көлігінің кемшілігіне көз жұмып жүргендердің нақты саны белгісіз. Өйткені жұрттың көбі көнбіс, компаниялармен дауласып жүруге құлықсыз. Себебі сот ұзаққа созылады. Тұтынушы материалдық шығындармен қатар моральдық зиянды да талап етуге әбден болады. Бұл заң бойынша көзделген. Оның сомасын мысалға кәсіпкер мен тұтынушы өзара келісе алмаса, әрине ол соттың шешімімен өндіріледі. Биылдыққа бас аяғы 130 мыңнан астам су жаңа көлік сатылды. Оның 53 мыңы Корей, 43 мыңы Қытай көлігі. Сондай ақ 22 мың өзбек, 8 мыңнан астам Жапон автомобилі саудаланды. Шерния Жалғасбекова, Өрден Жарқын, 24 кезет.